Елімізде кеңсе қағазы қымбаттады. Ақ парақтың бағасы кей аймақтарда 50%-ға бірақ көтерілген. Жуырда тағы да өседі деген сыбыс бар. Өйткені қағаз тапшылығы сезілуде. Қазақстанға қағаздың басым бөлігі Ресейден келетіндіктен ондағы компаниялар түрлі санкцияларға байланысты қағаз ағартатын қоспалардан қағылған. Осылайша өндірістің құлдырауы бағаның күрт өсуіне алып келген көрінеді. Қазіргі таңда еліміздің түпкір-түпкіріндегі қалаларда қағаз сататын сөрелер бос тұр. Петропавлда кеңсе қағазы атымен жоқ, іздесеңізде таппайсыз дейді тұрғындар. Тіпті кейсауда орындарының иелері қағаздың жоқтығын жазып, есігінің сыртына іліп қойған. Бір күннің ішінде бірнеше дүкенге барып, шаршаған тұрғындар тіпті қымбат болса да сатып алатын едік дейді. Гоголь көшесіндегі дүкенге бардым, кеңсе қағазы жоқ деп айтты. Қашан келетіні жайлы да ақпарат бермеді. Базардағы кеңсе тауарларын сататын жерге де бардым. Ол жерде де жоқ. Шынымды айтсам, бұл бүгін дүкке келіп тұрған үшінші сауда нүктем. Қағаздың аяғасы жоғалып кеткенін түсінбей отырмын. Сатушылардан қашан алып келесіздер деп сұрасам, оны да айтпайды. Оралда бәрінде кеңсе қызметкерлері қиналып отыр. Жұмысының 90%-ы қағазбен байланысты. Мекемелер тығырықтан қалай шығарын білмейді. Электрондық құжат айналымы көмектескенімен кейбір түбіртек хаттама актілерді қағазға шығару керек дейді олар. Біздің компания абоненттермен тікелей жұмыс істейді. Түбіртек актілерді қағазға шығарамыз. Бұрын А4 форматын арзан әрі екі адым жерде сатылатын. Қазір ол мүлдем жоғалып кетті. Егер тапсаңызда оны қымбатқа сатып аласыз. Дәл қазір өзімізде бір бума ақ қағаз қалды. Соны үнемдеп жеткізуге тырысамыз. Ақтауда да осы жағдай. Мәселен, бұрын 1300-1500 теңгеден сатылған ақ қағазды қазір 2500-3000 теңгеге әзер табасыз. Жұмысы қағазбен байланысты баспаханалар тіпті өздері шығаратын өнімінің бағасын өсіруді ойластырып отыр. Қағазды бұрынғы бағамен алып қоюға біз үлгерген жоқ, себебі ондай ойымызда болған жоқ. Қағаздың бағасы өсетін. Қазіргі таңда өздеріміздің шығаратын продукция дейді ғой, соған бағасын әлі көтерген жоқпыз. Әлі қараймыз, рынокта қалай болатын. Егер осы бағамен қалатын болса, өсетін болса, сол кезде нақты енді көтеру керек болады деп, көтеру керек деп сондай өзімнің ойым бар. Қазіргі таңда танымал ресейлік интернет дүкенінің сайттарында 500 парағы бар, бір бума ақ қағаз үшін 10000 теңге сұрап отыр. Ал елде дәл осындай ақ қағаз 3000-3500 теңге аралығында сатылуда. Баға бұлай қалатыны не қалмайтыны әзірге белгісіз дейді алыпсатарлар. Айман Нұрмағамбет, Бейбіт Арғынбаев, КТК.